Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахман. Қазақстан байланыс операторларына салынатын айыппұл көлемін ұлғайтпақ. Сонымен қатар, әрі бизнес үшін интернет сапасына белгіленген талаптарды сақтамаған үшін ол 10 есеге, қайталанса 6 есеге артады. Әзірлеушілердің пікірінше, бұл жаңалық байланыс операторларын халыққа сапалы қызмет көрсетуіне ынталандыруы керек. Толығырақ әріптесім тарқатады. Қазақстанда интернетке қатысты мәселелер азаюы мүмкін. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің өкілдері бұған сенімді. Бұл туралы шенеуніктер парламент мәжілісінде байланыс туралы заң жобасы қаралған жиында айтты. Ондағы маңызды жаңалық шенеуніктер желі операторларына салынатын айыппұлды 10 есеге арттыруды атады. Өйткені қазір интернет жылдамдығының төмендігінен байланыс операторларына қысым көрсету тетіктері жоқ, дейді мамандар. Сапа бойынша тұрғындардан шағымдар көп. Бұрын айыппұл 100 айлық есептік көрсеткіш болса, бұл 306 мың еді. Олар жартысын 50% төледі. Олар үшін айыппұл төлеу арзан. Бұл сома жеткіліксіз, дейді мәжіліс депутаты Жанна Селпекбаева. Бұрын байланыс саласындағы заңнаманы бұзған үшін ірі кәсіпкерлік субъектілеріне айыппұл 100 айлық есептік көрсеткішті, бір жылдың ішінде қайталанған бұзушылықтар үшін 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде болатын. Бұл ретте ірі кәсіпкерлік субъектісі бұзушылық фактісін мойындаған кезде 50% көлемінде айыппұл төлеуге құқылы. Жаңа заң жобасында айыппұлдар 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін, ал қайталап бұзған үшін 1500 айлық есепті көрсеткішке дейін өсті. Бірақ бұл халық үшін интернет құнының қымбаттауына себеп болуы мүмкін, деп қауіптенеді депутаттар. Министрлік мұндай болмау керектігін баса айтты. Олар радио жүйелік спектр үшін бюджетке төлеген төлемдердің 90% қайтарады. Бұл ақшаны ауылдық елді мекендердегі желіні дамытуға жұмсау керек. Сондай ақ тексерулер саны 10 есеге ұлғайтылды. Айыппұл сомасы өткен жылы 130 миллион теңгені құраған. Соның нәтижесінде әр елді мекенді айналып өтетін өңірлерде барлығы 560 тексеру жүргізілді. Айыппұл 10 есеге өссе, онда байланыс операторларынан 1,3 миллиард теңге өндіреміз. Оның ішінде біз операторға салықтық маневр аясында 17 миллиард теңге береміз. Олар оны инфрақұрылым жұмсай алады, дейді цифрлық даму және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Асхат Оразбек. Еске салайық, бұл депутаттардың келіскен байланыс саласындағы әкімшілік бұзушылық туралы кодексіне енгізілген өзгерістердің бірінші оқылымы ғана. Бірқатар депутаттардың пікірінше, бұл шаралар байланыс операторлардың қазақстандықтарға сапалы қызмет көрсетуіне ынталандыруға тиіс. Қостанай облысының тұрғынына баласын 20 жылдан кейін табуға полиция қызметкерлері көмектесті. Ер адам сонау 90-шы жылдары Ресейге оқуға кеткен. Соңғы рет ол ата-анасына шамамен 20 жыл бұрын барған. Содан кейін онымен байланыс үзілген екен. Қостанайлық полицейлер ресейлік әріптестерінің көмегімен іздеу операциясы барысында бұрынғы Рудный тұрғынын тауыпты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Облыстық полиция департаментінің көші-қон полициясы басқармасының қызметкерлері апта сайынғы брифингте танымал «Мені күт» бағдарламасының рухындағы оқиғаны баяндады. Айта кетсек, ұлымен байланысын үзген Рудный қаласының тұрғыны осы тележоба қызметкерлеріне жүгінген. Бірақ нәтижесінде полиция ер адамды табуға көмектесті. Рудный полицейлері Красноярск қаласында ресейлік әріптестерімен бірге 50 жастағы ер адамды анықтады. Жоғалған азаматтың анасы ұлының 91 жылы Красноярск қаласына оқуға кеткен, байланысқа шықпағанын айтты. Бірақ 2002 жылы ол үйге келген. Қайтадан кетіп қалды. 20 жылдан астам уақыт бойы ұлы хабарласпаған, дейді көші-қон полициясының аға инспекторы Шыңғыс Құрманалиев. Белгілі болғандай, бұған денсаулығына әсер еткен ауру себеп болған. Бірлескен іс-қимылдың нәтижесінде екі елдің полицейлері туыстық байланыстарды қалпына келтірді. Рудный қаласының тұрғыны Рудный көші-қон қызметінің қызметкерлеріне кәсіби шеберлігімен ұлын табуға көмектескені үшін алғысын білдірді. Полицейлер бұл факті 3 мен 5 наурыз аралығында облыс аумағында және одан тыс жерлерде жүргізілген іздеу жедел алдын алу шарасы барысында орын алғанын атап өтті. Облыста 50 мобильді топ жұмыс істеді. Іздестіру жедел профилактикалық іс-шарасының 3 күнінде ғана облыста іздеуде жүрген 76 адам анықталды. Оның ішінде өткен жылдардағы іздеуде жүрген 56 адам және биыл жоғалып кеткен 20 облыс тұрғыны бар. Атап айтқанда, 31 борышкер, 40 алимент төлемейтін және туыстарымен байланысын үзген 5 тұлға анықталды, дейді Шыңғыс Құрманалиев. Мысал ретінде полицейлер Қостанай мен Рудный қалаларында іздеуде жүрген адамдарды бағытына қарай анықтау туралы айтып берді. Патрульдік полиция қызметкерлері олардың арқасында 40 жастағы әйел мен 31 жастағы ер адамды ұстаған. Екеуі де бірнеше жыл бойы алимент төлеуден жалтарып келген. Қостанайда екпе салу көрсеткіші төмендеуде. Мәселен, үшінші емханаға күніне екпе алуға келетіндер саны 10 адамнан аспайды. Медициналық мекемеде фильтрге келу саны да азайған. Ақпанда 200 адам ғана ПТР оң нәтиже көрсетсе, қаңтарда бұл көрсеткіш 600-ге жеткен еді. Толығырақ тілшіміз бейнематериалында.
Үшінші емханада бірінші компонентпен 33 мың адам егілді. Бұл қамтудың 77% ұрайды. 32 мың адам толық иммундау алды. Эпидемиологтың айтуынша, ақпан айында емханада да Қостанай Плаза сауда үйінде орналасқан екпе бекетінде де екпе алуға ниет білдірушілердің саны азайған. Күніне 10 адамнан астам адам коронавирус инфекциясына қарсы екпе алады. Бүгінгі күні вакцинация көрсеткіші айтарлықтай төмендеді. Көрсеткіштер нашар. Адамдар екпе алуға барғысы келмейді, бас тартады. Карантиндік шаралардың әлсіреуіне байланысты болып отыр. Байланыстағы адамдарға карантинге жатқызылмауға рұқсат етілді. Олардың мысалы мектептерде, балабақшаларда, байланыста болған адамдарда және ұйымдарда болуына рұқсат етіледі. Осыған байланысты адамдар екпе алғысы келмейтін шығар дейді нөмір 3-ші емхананың эпидемиолог дәрігері Қарлығаш Қаржаубаева. Қарлығаш Қаржаубаеваның айтуынша, соңғы бір айда сүзгіге жүгінушілер саны азайған. Қаңтар айында күніне 200-ге жуық адам суықтың белгілерімен барса, қазір бұл көрсеткіш бірнеше есеге азайды. Қаңтарда 10 ПТР 600 адамда, ал ақпан айында 200 адамда расталды. Коронавирусты жұқтыру көрсеткіш айтарлықтай төмендеді. Келіңіздер, екпе алыңыздар. Осы уақыттан бері вакцинация деңгейі айтарлықтай төмендеп отыр, дейді Қарлығаш Қаржаубаева. Файзермен вакцинацияға келетін болсақ, оны 9 мыңға жуық адам алды. Оның ішінде 7 мың жасөспірім, 178 жүкті әйел, 2152 бала емізетін әйел бар. Жақында ғана Файзер вакцинасын алуға болатындардың тізімі артты. Үшінші емханада 13 адам егілді. Бұл шетелге баратын және мүгедектігі бар адамдар. Ал медициналық мекемеде бар болғаны 6 мың адам ревакцинациядан өткен. Тұрғындар үшінші дозаны алуға асықпай отыр. Қайта вакцинацияны қаладағы кез келген емханада немесе негізгі пункте тіркелгеніне қарамастан алуға болады. Нөмірі 3-ші емханада 3-ші дозаға арналған 2 вакцина бар. Олар Казвак және Верасел. Вакцинаны алу процедурасы өте аз уақытталады және мүлдем ауырлықсыз өтеді. Әрі қарай жалғастырамыз. Лисаков балықшылар үшін көптен күткен фестиваль қайта оралды. Ковид карантиндік шектеулеріне байланысты 2 жылдық үзілістен кейін әдеттегі орын жоғарғы тобыл су қоймасында қысқы балық аулау турнирі «Алтын балық» өтеді. Ол 19 наурызға жоспарланғаны. Оған қатысу және мұзда балық аулаудың қызығы мен адреналинін сезіну үшін тіркелуге әлі уақыт бар. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Алтын балық қысқы спорттық балық аулау турнирі тағы да бізбен бірге. 2 жыл бойы карантиндік шектеулерге байланысты Акцент телекомпаниясының қызықты жобасының қатысушылары ең жылда мұз бұрғысының кім екенін, балықтың кімге бірінші түсетінін анықтайды. Көктем келгеннен кейін адамдар біздің балық аулау фестивалі бола ма деп сұрай бастады. Ал мен ұйымдастыру комитетімен жобамыздың бастамашысы болған. Осы жылдар бойы қолдау көрсеткен адамдармен ақылдасып, осы жобаны биыл жүзеге асыруға шешім қабылдадым. Әкімдіктің биыл қолдағаны жақсы болды, дейді Акцент телеарнасының директорының орынбасары Юрий Гривко. Алтын балық байқауы 2006 жылдан бері өткізіліп келеді. Ұйымдастырушылар оған қатысушылардың саны жылдан жылға артқан, демеушілердің де саны артқанын айтады. Алтын балыққа қатысушылардың жүлделері әрқашан тамаша болды. Ең басы балықшылар үшін пайдалы. Биылғы жылы фестивальді ұйымдастырушылар бұл мәселеде де проблема болмайды деп уәде берді. Алтын балық фестивалі көңілді болады. Біз тосын сыйлар дайындап жатырмыз. Бір жағынан айтпай ақ қояйын, екінші жағынан тосын сый ғой. Бұл керемет, дейді Юрий Гривко. Айтпақшы, алтын балық фестиваліне қызығушылық жағынан ерлерден кем түспейтін қыз-келіншектер де жылдан жылға артып келеді. Оған қатысып жүргеніме 10 жыл болды. Бұл әрқашан әсерлі, әрқашан қызықты. Бірақ мәселе балық аулау емес. Біз кездесеміз. Биыл балық сорпасы болады деп үміттенемін. Бір жылы өте дәмді балық сорпасы болды. Бәріне ұнады, көңілді болды, дейді қатысушы Наталья Кунс. Фестивальге адамдар бірінен соң бірі келіп, отбасылар тіпті еңбек ұжымдары да келеді. Сонымен жыл сайын өркен серіктестігінің 20 қызметкері фестивальге тіркеледі. Биылғы жылы алтын балық турнирі 19 наурызда сенбі күні таңғы сағат 9-да өтеді. Кездесу орны жоғары тобыл су қоймасының бірінші шығанағы. Әлі де қатысуға өтініш бере аласыз. Мұны Лисаковтағы Рибачок дүкенінде немесе Акцент телекомпаниясында 4-ші шағын аудан 36-шы үйде жасауға болады. Қостанай облысында 2021 жылы 653 тіркелмеген қоқыс орны анықталды. Олардың 605-і қазірдің өзінде жойылғаны. Бұл экология департаменті атқарған жұмыстың нәтижесі болып отыр. Өңіріміз үшін әрдайым өзекті мәселемен күресуде қандай шаралар қолданылуда? Толығырақ әріптесім бейнематериалында. Қостанай облысында өндіріс қалдықтарының көлемі артты. Экология басқармасы басшысының айтуынша, негізгі себеп пайдалы қазбаларды өндіруге арналған карьерлерді белсенді игер және іске қосылған жер қойнауын пайдаланушылардың жұмысы. Қалдықтарды кәдеге жарату және өңдеу облыстың негізгі тау-кен кәсіпорындарында жүзеге асырылады. Ал 2021 жылы қайта өңдеу пайызы 30% жетіп жақсы нәтиже берген.
Көптеген елді мекендерде қатты тұрмыстық қалдықтарды құрайтын қалдықтар бойынша үлкен жұмыстар атқарылуда. Оларды бөлек жинау енгізілуде. Көптеген полигондарда қолмен өңдеу де енгізілген. Қазіргі уақытта тек қолмен өңдеу жүзеге асырылады. Бірақ кейбір полигондарда автоматтандырылғандары да бар. Әзірге біз қалаған қуат іске қосылған жоқ. Жұмыстар жүріп жатыр. Жақсарады деп сенеміз және бақылауда ұстаудамыз. Талғат Сабиев облыстағы рұқсат етілмеген полигондар жайлы да айтты. Сондықтан оның жеткізуінше спутниктік суреттердің арқасында полигондар азайған. Өткен жыл оның 653 анықталып, 605-і бірден жойылған. Жергілікті атқарушы органдар рұқсат етілмеген өздерінің аумағында орналасқан үйінділерді тазарту және ұйымдастыруға жауапты. Айта кететіні, 2018 жылы бұл жетте Қостанай қаласын қамтыды және радиусы 50 километр болса, 2021 жылы біз Арқалық қаласы, Қамысты ауданы, Жетіқара ауданы, Лисаков қаласын бақылап отырмыз. Радиус жыл сайын артып келеді, сондықтан жұмыс жалғаса береді. Бұл әсері тұрғындар мен кәсіпкерлер сезінеді деп ойлаймын. Жойылған полигондардың көлемі жыл сайын артып келеді. Сондай-ақ экология департаментінің басшысы Қостанай облысының атмосфералық ауасының сапасы еліміздің басқа өңірлерімен салыстырғанда қолайлы екенін атап өтті. Ластаушы шығындылардың көлемі жыл ішінде аздап өсіп 1,3%-ға жеткен. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар әлегі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.